Нұр Отан партиясының қоғамды қабылдауында партия филиалының төрағасы қала әкімі Ермак Сәлімов тұрғындарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Онда семейліктер тарапынан баспанамен қамту, сапалы медициналық көмек алу, саяжайлардағы жер учаскелерін мақсатты пайдалану, қоғамдық көлік жағдайы мен қылмыстық істерді ашық түрде жүргізу сынды мәселелер көтерілді. Қала әкімінің қабылдауында жиыны 13 семейлік болды. Түрлі өмірлік жағдайларға душар болған семейліктер қандай жағдай болмасын қолдауды Нұр Отан партиясынан іздейді. Бұл жолда қоғамдық қабылдауға келген тұрғындар мәселелерінің шешілуінен үмітті. Осыдан 23 жыл бұрын іс-түссіз жоғалып кеткен Ержан Сүйінжановтың оқиғасына әлі күнге дейін нүкте қойылмаған. Дәлелді талап ететін жаңа фактілер тіркелуде. Қала әкімінің қабылдауына келген Ержан Сүйінжановтың әкесі осы іске байланысты тергеу амалдарының тоқтатылғанын айтты. Алайда жан-жақты іздеудің арқасында әкесі Новосібір қаласында ұлына келбеті мен жасына сай келетін жігіттің тұратынын білген көрінеді. Мәселені анықтау үшін Даниал Сүйінжанов қала әкімінен көмек сұрады. Оқиға тым созылып кетті. Таяуда ұлымның жоғалғанына 25 жыл болады. Күш құрылымдарынан бүгінде мардымды жауап жоқ. Осы жылдар аралығында прокуратура жетекшілігі де талай өзгерді. Іс тоқтап тұр. Балам тірі деп іздеуден тайынбаймын. Шахар башысы жергілікті полиция қызметтеріне ақпаратты тексеруді тапсырды. Ал қала тұрғынының Мирный кентіндегі саяжай учаскесін жеке тұрғын үй құрылысы ретінде пайдалану туралы ұсынысын қала әкімі қолдамады. Бұған қаладағы саяжайларға қатысты қордаланған мәселелер себеп. Өткен жылдардағы көші-қон үрдістеріне байланысты ауылдағы ағайын семейге көшіп келіп, саяжайлардағы қолжетімді үйлерге қоныстанған. Уақыт өте келе енді оларды қажетті инфрақұрылыммен қамту мәселесі тұр. Сондықтан ол жерде жеке тұрғын үй құрылысына рұқсат беру орынсыз, деді Ермак Бидахметұлы. Ертең түрлі сауалдар туындайды. Егер жер учаскесінің мақсатты пайдалануын жеке тұрғын үй құрылысына ауыстырған болсаңыз, онда жол мәселесінде шешіп беріңіз деген мәселе көтеріледі. Мұндай жағдай тәжірибемде болған. Бұған қоса Мирный кентінде су басу, оны бұру мәселесі шешілмей тұр, үнемі су басады. Қабылдауға келген тағы бір семейліктің баспананы қаладан емес, ауылдық жерден бөліп беру мәселесіне атқарушы орган өкілдері оң көзқарас танытты. Жас келіншек барлық мүмкіндіктерді ескере отырып, жеке шаруашылығын Шақаман ауылынан ашуды жөн санаған. Қала әкімі оның бастамасын қолдауға уәде берді. Қабылдау барысында көрсетілетін медициналық қызметтің сапасы мен мемлекет тарапынан квотамен бөлінетін тегін дәрілік препараттарға қатысты сауалдар болды. Ермак Сәлімовтің атап өткеніндей, денсаулық сақтау саласы қарқынды даму үстінде. Медициналық мекемелер заманауи технологияларға сай жаңа қондырғылармен қамтылуда, дәрігерлердің біліктілігін арттыру жұмысы жүргізілуде. Бұл тұрғыда халыққа көрсетілетін медициналық қызметтердің сапасы стандарттарға сай болу керек. Оларға түсіністікпен қарауымыз керек. Сондықтан Гүлнар Айтмұханқызы, бұл жұмысты лайықты деңгейде жүргізуіңізді сұраймын. Біздің дәрігерлерге сын айтып тұр деп ойламаңыздар. Барлығы да білікті мамандар, бірақ бүгіннен бастап осыны қатаң бақылауға алып, бас аяғына дейін жүргізіңіз, барлығы да тиісінше жүзеге асырылсын. Сондай ақ Нұр Отан партиясының семей филиалы төрағасының қабылдауында азаматтар Бобровка саяжайы кооперативінің басшылығын ауыстыру, менің ауылым бағдарламасы бойынша аумақты абаттандыру, балаларды балабақшаға орналастыру және қоғамдық көліктердің жұмысы туралы мәселелерді көтерді. Қабылдауға келген қала тұрғындарын тыңдаған Ермак Сәлімов өтініштердің назардан тыс қалмайтынын, олар бойынша тиісті іс-шаралар жүргізілетінін айтты. Гүлдас Қаукен, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы.